Аурудың беті қайтқанымен елде коронавирустан қайтыс болғандар саны 610 адамға жетті. Оның 40-қа жуығы жүкті әйелдер. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Арнайы комиссия тағы 150 өлімнің себебін анықтап жатыр. Бір қуантарлығы, індеттен көз жұмғандар арасында балалар жоқ. Қазір 100 бала ковидтен емделіп жатыр, оларда инфекция жеңіл өтуде. Сондай-ақ ел бойынша қауіпті кеселмен қайталап ауырғандар дерегі тіркелмеген. Ал өкпе қабынуына қарсы дәрілер тегін беріледі. Үй жағдайында емдеу хаттамасы препараттың 5 түрі енгізілген. Данные препараты. Амбулаториялық дәрі-дәрмекпен қамту тізіміне ыстық сүретін препараттардан парацетамол мен ибупрофенді, сонымен қатар ривароксабан, апиксабан, добигатанды енгізу көзделіп отыр. Қазір осыған қатысты қажетті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Індетке қарсы вакцина шыққан бойда Қазақстан алғашқылардың бірі болып алуға әрекет жасап жатыр. Қазір бірнеше елмен алдын ала келісім жүргізілді, оның ішінде Ресей мен Қытайдың әзірлеп жатқан вакциналары бар. Қазір олар клиникалық сынақтардан өтіп жатыр, нәтижесі көп ұзамай белгілі болуы тиіс.